Ал сәлем, әлем, қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Осындай Коммунизм мөлтек ауданына жақын жерден орналасқан осындай өте үлкен, әдемі, сымбатты екі деңгейлі үй шұғыл түрде сатылымға шығып тұр. 8 соттық жер телімі. Мінекей, осындай 70% бітіп тұр. Мінекей, алдында брусчаткасының бәрі төселіп қойған десек болады. Мына алдында хозпостройкалар бар, бұның бәрін бұзып тастау керек. 8 соттық жер телімі. Мінекей, мынандай тамаша қошақандар бар екен. Қошақан, қошақан. Осындай тамаша үй, керемет проект, особняк, үлкен, 400 шаршы метрді құрайтын үй шұғыл түрде сатылымға шығып тұр. Мінекей, жан жағында да осындай тамаша үйлер орналасқан. Асфальтированный көше, бір 200 метр жерде тойхана, Кездесу тойханасы. Осындай тамаша локацияда осындай керемет үйді өте жоғарғы